Географиялық объектілердің атамалары тарауындағы жұмысларды тәртіпке салу уләжлары хаққында қарарының орлануын тәмелі бойынша орларда тесе тарау қанегелерімене ұшырасулары өткерілмекте. Кадастрлар агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасында болып өткен ұшырасу республикамыздағы көше һәм аймақларға географиялық объектлерге атама беру. Бұнда қарақалпақ тілінің туыры қолланылуы, еліміз пұқараларының туырдан туыры бұл процесте қатынасуын тәмелеуге бағдарланды. Тиісті тарау өкілдері сөзге шығып, географиялық объектлерге атамаларды беруде нелерге әхмет қарату керек. Бұнда зәрур болған шөлкемелердің ұсынысларынан пайдалану бойынша атап өтті. Яғни осы күнге шеке 3 жыл дауамында ісленген жұмысларды сапластыру, әмде географик объектілерге атама қою бойынша нызамның 4-ші статиясына өзгерістер кіртілгенлігі бойынша жұмыслар алып барылмақта, әмде осы күнге шеке алып барылған жұмыслардың нәтижесі, яғни атамаларда біздерде қазіргі күнде көшелерде, басқада теміржол станцияларында, канал, көллердегі атамалардың ескі атамаларды сақлап қалу, әмде халықтың пікірі инабатқа алынады, әмде бұл халықтың пікірі инабатқа алынғандан кейін, егер ол нызам талапларына жауап берсе, ұсыныслар Ташкент қаласына, яғни топонимика қызметі орайына жіберіледі. Жіберілгеннен кейін біздер бұны сессия қарарларында көріп шығамыз, әмде халыққа бұл атамаларды ұсынамыз. Өткерілген ұшырасу жақын келешекте көше һәм аймақларға географиялық объектілерге атамалар беруде жақсы жаңалықлардың болуына ерсуге ұмкіндік береді.